Құрметті ағайын, Тіл майданы қозғалысы осы келе жатқан қазан айының 18 күні таңғы сағат 11-де Қазақстанның 14 қаласында митинг өткізбекші. Ертеңгі дүйсенбі күні барып қалалық әкімшіліктерге өтініштер тапсырылады. Митингтің тақырыбы: бір тіл, бір мемлекет. Және шетелде жүрген қазақ ағайындар қолдау көрсетіп, Америка, Нью-Йорк қаласында митингке шықпақшы. Сол жақтағы қазақтар, ол жақтың мэриясы Нью-Йорктің рұқсатын беріпті. Соған митингке қосылуға, шығуға шақырамын қазақты. 18 қазан, таңғы сағат 11, қосылыңдар. Қазақстан Республикасының мемлекеттік тілі біреу ғана, қазақ тілі. Ұстанымыз осы, митингке бара жатқан тақырып және ұранымыз осы. Қосылыңдар, ағайын.